4-нчи қаңтар күні полицияға Абай даңғылы бойынан денесінде көптеген жарақаты бар 48 жастағы ер адам табылған жөнінде хабарлама келіп түскен. Жәбірленуші дереу ауруханаға жеткізіліп, оның денесінде бірнеше пышақ жарақаты анықталды. Науқасқа тез арада ота жасалған. 4-нчи қаңтар күні сағат 17-15-терде ауру жарақаты көше жарақатымен келіп түсті. Жағдайы түскен кезде өте ауыр болған. Диагнозында көптеген кесілген терең мойын және сол иық және бұғана аймақтарының жарақаты, кесілген жарақаттарымен түсті және сол қолының тамырлары мен нервтерінің зақымдалуымен түсті. Түскендегі жағдайы ауыр болды. Дер кезінде жедел түрде ота жасалынып, қазіргі жағдай бір қалыпты, орташа жағдайда есі анық. Реанимация бөлімшесінің нейрохирургия бөлімшесіне ауыстырылды. Реанимацияда қанша уақыт тұрды? Бір сутка жатты. Араға уақыт салып, 1 мамыр көшесінен 1984 жылы туылған ер адамның денесі табылған. Ал 5 қаңтар күні сағат 12:00 шамасында Еңбекші ауданында тағы бір ер адамның денесі табылды. Күдіктіні полиция қамауға алды. Аса ауыр қылмыс жасау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Қажетті сараптамалар тағайындалды. Өзге ақпараттар тергеу мүддесіне сәйкес жариялауға жатпайды. Қазір күдікті қамауда, оған қатысты аса ауыр қылмыс жасау фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып, оқиғаның мән-жайы жан-жақты анықталып жатыр. Гүлден Асидра, Сұлтанғат Абдинабиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.